Баршаңызға сәлем. Бүгін балаларымыздың ең сүйікті асы пиццаны үй жағдайында жасайтын боламыз. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, достар. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ол үшін ең алдымен аппара дайындап аламыз. Оған ыстық суға тұзымызды, қантымызды және дрожжымызды салып, араластырып, үстін жауып, 10 минуттайға алып қоямыз. Бұл дайындап жатырған тестамыз 2 пицца дайындауға жететін болады. Мінекей ашытқымыз осылай беті көпіріп, көтерілуі қажет. Оны ыдысымызға құйып, үстіне сұйық майымызды құйып, одан керек мөлшердегі ұнымызды шетінен салып араластырып, теста дайындап аламыз. Айтпақшы, қажетті құралдардың мөлшері описанияда әдеттегідей жазылады. Мінекей бізде өте жұмсақ тестамыз дайын болды. Енді бетін жауып, көтерілгенше алып қоямыз. Оған дейін сыр мен колбасамызды кесіп, тағы да керекті көкөністерімізді кесіп дайындап қоямыз. Менің балаларым тек колбаса қосылған пиццаны жақсы көретіндіктен мен біреуін солай жасадым. Мына жерде пергаменттің үстіне май жағуды ұмытып кетпеңіздер. Тестамызды салып, оның үстіне майонез бен кетчуп араласқан соусымызды құйып, жағып, оның үстіне сырымызды салып, одан кейін колбасаларды қойып, одан кейін қайтадан сыр сеуіп 180 градуста духовкада 15-20 минутқа пісіріп алатын боламыз. Сонымен қатар, бұйырса ертең шарлотка пирогының ең ерекше рецебін ұсынатын боламын, жіберіп алмаңыздар. Ал енді тестамыздың екінші бөлігінен үлкендерге арнап көкөніс қосылған пицца дайындадым. Ол үшін кетчуп пен майонезімізді араластырып, тағы да соусын бетіне жағатын боламыз. Содан кейін дәл жаңағыдай етіп, сырды, көкөністерді, колбасаны үстіне қойып, бетіне қайтадан сырды сеуіп, духовкада 180 градуста 15-20 минутқа пісіріп алатын боламыз. Пиццаның құпиясы мен ерекшелігі ол тестасында болып табылады. Егер де осы рецептпен міндетті түрде жасап көрсеңіздер, балаларыңызға да өзіңізге де ұнап, көңілдеріңізден шығатынына сенімдімін. Мінекей бізде өте жұмсақ әрі дәмді 2 пиццамыз дайын болды. Сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Жасап көріңіздер. Қош сау болыңыздар.